Кешара, Ахтекеле Ферде, Хортнда Жаналахтара, студия Дайр Ячуни, Жене Бунга Хвармзда, Куритнерингас. Биыл Петрополда 56 шақырым жол жөнделеді. Бұл мақсатқа бюджеттен 1,5 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінген. Жаяу жүргіншілер жолында 9 жасар оқушыны соғып кеткен жігіт өз кінәсін мойындады. Абырой болғанда қыз аман, ал көлік иесі қандай жауапкершілікке тартылды? 3 алтын 4 күміс. Теріскелей карым рейслингшілер ашық Азия біріншілігінен олжалы оралды. Қазір өңірде көктемгі егіс жұмыстары қызу жүруде. Облыста ауыл шаруашылығы басқармасының мәліметінше, диқандар бүгінге дейін 1 миллион 870 мың гектар жерге дән сепкен. Бұл шамамен жоспарланған істің 46%-ның аяқталғандығын білдіреді. Айта кеткен жөн, аграрийлер 422 мың гектарға бидай, 309 мың гектар аумаққа майлы дәнді дақылдар еккен. Сондай-ақ теріскейлік шаруалар 27 мың гектарға картоп пен 5 мың гектарға көкөніс отырғызды. Биыл облыс орталығының 68 көшесінде қиыршық тас төселіп, тағы 25-нің ойылып кеткен тұстары жамалады. Ағымдағы жылы Петропавлда 56 шақырым жол қалыпқа келтіріледі деп жоспарланған. Бұл мақсатқа бюджеттен 1,5 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінген. Бүгінде Петропавл қаласында автомобиль жолдарының жалпы ұзындығы 366 шақырымды құрайды. Ағымдағы жылы оның 56 километрінде жөндеу жүргізіледі деп жоспарланған. Мәселен, Су-808 серіктестігі таңнан бері Әуезов-Заводская көшесінде жаңа асфальт төсеуде. Мұндай қызу жұмыс тағы облыс орталығының Абай, Уәлиханов және Труд көшелерінде жүргізілуде. Жалпы бұл мақсатқа бюджеттен 1 миллиард 438 миллион теңге қаражат бөлінген. Қаржы бөлу биылғы жылы былтырғы деңгейде қалып отыр. Және де қазіргі кезде қала көшелерінде мынау топырақ жолдарда тас төсеу жұмыстары атқарылуда. Ең бастысы бұл қазіргі кезде біз мынау Шая дачный общество дейді, солар ғабаратын жолдар сеуіп жатырмыз, сосын рабочий кентінде сеуіп жатырмыз, сосын Новопавловка кентінде екі жолды септік. Біз темір тұлпар тізгіндеген жерлестеріміздің де пікірін тыңдап көрдік. Олар Береке ықшам ауданы мен жұмысшы кентіне қатынайтын жолдардың тозығы жетті деп отыр. Жол сапасыз болғандықтан автокөлікте жылдам істен шығады. Тұрғындар қазір көшелерде күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Бұл жұмыстар тоқтап қалмаса екен дейді. Бірінші Пархоменко көшесін жөндеу керек. Жалпы қаламыздың жолдары жақсы, жыл сайын жөнделіп тұрады. Есть улицы, которые надо требуют ремонта. Қалада әлі жөндеуді қажет ететін көшелер баршылық. Біз салықты нешін төлеп отырмыз. Биыл облыс орталығының 68 көшесінде қиыршық тас төселеді. Ал тағы 25-нің ойылып кеткен тұстары жамалады. Айгер Мержанова, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Бізде қазір шағын жарнама. Арнамыздан алыстамаңыздар. Панацея отбасылық медициналық орталығы. Біздің медициналық орталық тек қана кеңес беріп қоймайды. Емдейді, ауырмаудың жолын үйретеді, денсаулықты шыңдайды. Қауіпсіздік, жайлылық, бұның барлығы қамтылған. Мұнда әр емделушінің денсаулығына ерекше көңіл бөлінеді. Қызметтер: отбасылық дәрігер, педиатр, терапевт, кардиолог, травматолог, ортопед, маммолог, гинеколог, ультрадыбыстық және лабораториялық диагностика. Біздің мекенжайымыз: Жұмабаев көшесі 109-ші үй, 7-ші қабат. Телефон нөмірі 501-505. Хабарымызды жалғастырамыз. 9 жастағы қызды соғып кеткен көлік жүргізушісі 21 мың теңге көлемінде айыппұл төлейді. Оқыс оқиға Петропавлда демалыс күндері орын алды. Оқушы жаяу жүргіншілер жолымен алаңдамай кетіп бара жатқан болатын, бірақ кенеттен оны машина соғып кеткен. Абырой болғанда қыз дін аман. Толығырақ келесі бейнематериалда. Бұл бейне жазба қазір ғаламтор желісінде қызу талқылануда. Кадрда көрінгендей, Volkswagen автоколігінің иесі Сәтбаев көшесінде жаяу жүргіншілер жолмен кетіп бара жатқан 9 жастағы қызды соққан. Осы бір сәтте велосипедші жол көлік оқиғасына кінәлі жүргізушіні жұдырықтың астына алады. Кейін көлік иесі өзінің кінәсін толығымен мойындап, жедел жәрдем мен тәртіп сақшыларын шақырған. Енді 23 жастағы жүргізуші 21 мың теңге көлемінде айыппұл төлейтін болады. Ал машина соққан қыз болса, ауыр жарақат алған жоқ. Дәрігерлер қараған соң
соң оны үйіне жіберген. Соққанда бұл автокөліктің есі ешқайда кеткен жоқ, сол маңайда тұрды. Бұл оқиға бойынша Volkswagen автокөлігінің есіне әкімшілік хаттама толтырды. 160-ші бап бойынша және айыппұл шығарып берді бұған. Және де басқа не бойынша оқиға бойынша бұл жерде тексеріп жүргізіп жатыр. Осыған ұқсас тағы бір оқиға Уәлиханов көшесінде орын алды. Тек бұл жерде көлік иесі өзі жасаған заңбұзушылықты жасыру үшін ешкімге айтпастан тайып тұрған. Бірақ зардап шеккен баланың ата-анасының полицияға шағымынан кейін кінәлі анықталды. Ол 24 жастағы қала тұрғыны. Посмотрел в зеркало, убедился, что сзади никого нет. Айнаға қарап, артта ешкімнің жоқ екенін байқадым. Машинамен жүре бергенде соққының дыбысын естідім. Шығып қарасам, жолдың арғы жағында кішкентай бала үсті басын қағып жатыр екен. Одан еш жеріңді жарақаттап алған жоқсың ба деп сұрадым. Ол жоқ деп жауап берді. Кейін ата-анасына хабарласуға рұқсат бермеді. Мен оған өз телефон нөмірімді қалдырдым. Ата-анасы қоңырау шалады деп күткенмін. Бірақ ешкім хабарласқан жоқ. Анықталғандай зардап шеккен 10 жастағы бала бірнеше күн бойы бұл оқиға жайлы ешкімге айтпапты. Кейін өзін әлсіз сезініп, ата-анасы ауруханаға апарған кезде ғана не болғанын басынан аяғына дейін баяндап берген. Жол көлік оқиға орнына барған кезінде тексеру жұмыстарын жүргізгенде Opel автокөлігі Петропавл қаласының 24 жастағы жүргізушісі анықталды. Қазіргі кезде әкімшілік кодексінің 611 бабы бойынша әкімшілік іс қозғалып, жиналған ақпарат Петропавл қаласына тергеу бөліміне жіберілді. Соңғы 4 айдың ішінде облыста 4 бала жол көлік оқиғасына тап болған. Ал өткен 2015 жылы 11 апат орын алып, кәмелеттік жасқа толмаған бір жеткінші қаза тауып, 11-і түрлі жарақаттар алған. Риат Шони облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Ары қарай өндірістік жарақаттар жайында. Былтыр өңірде жұмыс барысында жарақаттанғандар саны 2014 жылмен салыстырғанда 25,9%-ға төмендеген. Орын алған 80 жазатайым жағдайдың 5-еуі қайғылы оқиғамен аяқталыпты. Жапа шеккендердің 17,5%-ын нәзік жандылар құрап отыр. Айту керек, аталмыш оқиғалардың дені жұмыскерлердің епсіздігі мен абайсыздығының салдарынан болатын көрінеді. Өткен жылдың қорытындысында 26 адам жабық сынақ, 20-сы жеңіл желпі жарақат, 7-еуі күйік алған. Келтірген материалдық шығындары 16,1 миллион теңге. Оның 12,4 миллионы, яғни жалпы соманың 80%-ы еңбекке жарамсыз болып қалғандарға берілген. Биыл өңірдегі балалардың жазғы сауықтыру лагерлерін жөндеуге 250 миллион теңген астам қаржы жұмсалыпты. Қазір демалыс орындарында жұмыс қызған. Өйткені маусымның онында мұнда балғындардың алғашқы легі келеді. Осы орайда арна тілшілері Аққайың лагерінде жасалып жатқан шаруаны байқап қайтты. Аққайың лагерінде жөндеу жұмыстары мамыр айының бас кезінде басталды. Мұнда абаттандыру шаралар жүргізіліп, 4 корпус, асхана мен медициналық пункт қалыпқа келтірілуде. 9 құрылыс компаниясы шаруаны уақытылы, яғни маусымның бірі аяқтауы тиіс. Кішкене балғындар демалатын корпус бүгіндері толық дайын. Ал қалғандарында ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Сырлау әктеу шаруаларынан бөлек, биыл мұнда жаңа енгізілген санитарлық талаптарға сай су тарту шаралары да қолға алынған. Скважина тартып жатырмыз. Тағы жаңа санитарлық талаптарға сай дәретханалар мен душқа арналған кабинкалар орнатылды. Қол жуғыштар жасалып, оларда ыстық су барлығы болады. Біздің орталыққа Аққайыңнан бөлек тағы достық лагері кіреді. Онда да осындай шаралар жасалуда. Тағы достықта біз жаңа корпус салып жатырмыз. Жалпы біздің қарамағымыздағы 2 демалыс орнын жөндеуге 30 миллион теңге қаржы жұмсалды. Ал мына корпустың сырты өзгелер сияқты металл сайдингпен қапталып жатыр. Қазір мұнда ағымдағы жөндеу 90%-ға тындырылыпты. Аққайың лагері бір маусымда 182 баланы қабылдайды. Бір екі күнде масаларды олау шаралары жүргізіліп, жиһаздар орнатылады. Тәрбиешілер мен медициналық қызметкерлерде дайындықтан өткізілген. Балаларда қызықты бағдарламалар күтіп тұр. Биыл олар үшін қазақ тілімен қатар ағылшын тілі де оқытылады. Жалпы Аққайың лагерінде жазғы маусымда 1800-ден астам бала демалмақ. Биыл мұндағы жолдама құны 20 мың теңге тұрады. Мағжан Ахмадина, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Еліміздің кей аймақтарында нөсер жауып, найзағай ойнап, көктемнің соңғы айы құбылмалығын танытуда. Ал біздің өңірде басқаша. Алдағы күндері тіпті жел күшейіп, күн қыза түспек. Солтүстік Қазақстанға қазір жылы атмосфералық бағыт ықпал етуде. Биыл жас түлектердің соңғы қоңырауда жаңбырсыз, жайма шуақ күнмен тұспа-тұс келетіндігіне ұқсайды. Бұл күндері сынап бағанасы күндіз плюс 30 градусты көрсетеді деп болжанып отыр.
Петропавлда қайырымдылық арқылы бірлікке атты алғашқы қайырымдылық бал өтті. Мұндағы аукционда бокстан аса жеңіл салмақтағы әлем чемпионы жерлесіміз Жанат Жақиянсың қолғабы 250 мың теңгеге. Ал Лондондағы олимпиада чемпионы Александр Финокуровтың велошабандоз киімі 500 000 теңгеге саудаланды. Тілшіміз Айгер Мержаны жалғастырады. Қайырымдылық балын жергілікті Қазақстан халқы ассамблеясы алғаш рет өткізуде. Бүгін аталған жиынға 200-ден астам солтүстік қазақстандық жиналды. Ұйымдастырушылар бұл балдан 2 миллион теңгеге жуық қаражат жинап, оны ауыр дертке шалдыққан кішкентай жерлестеріміз Анастасия Шарапова мен Андрей Авдеюктің еміне жіберуді жоспарлап отыр. Дәстүрге сай кеш қыз жігіттердің бейінен басталды. Бұл жерде әдем бал көйлегін киген арулар мен әскери институттың курсанттарынан құралған 80 жұп шығып өнерлерін ортаға салды. Шарапаты мол шараға Екпін 2002 серіктестігінің директоры Екпін Абиев те қатысуда. Жиынға ол өмірлік серігі Шәкен Абиеванда ерте келген. Бұл отбасының Жамбыл ауданында өз кәсібі бар. 20 жыл бойы бизнеспен айналысатын жанұя қолдан келгенше қайырымдылық жасауға тырысамыз дейді. Олар мұндай игі іс жасауға балаларын да тартады екен. Қазақтың мынадай мақалы бар. Ұяда не көрсе де сұқанда соны іледі бала дейді. Сол біздің бастаған 20 жыл бұрын бастаған біздің қайырымдылығымызды, Шәкен жолдасым екеміздің. Соны бала ойлаймын, міне бүгін балалар біздің жалғастырып келе жатыр. Яғни сіздің ойыңызша кәсіпкерлікті бастаған әр азамат қайырымдылықты да бірге бастауы керек? Міндетті түрде. Халықтың ақшасынан бұрын халықтың берген бізге батасы керек. Батаны рахмет деген сөзді ақшаға ешкім сатып ала алмайды. Қайырымдылық шарасына қатысушыларды облыс әкімінің атынан шаһар басшысы Марат Тасмағанбетов құттықтады. Мұнда өнерлі жерлестеріміздің қолдан жасалған бұйымдары мен суретшілердің картиналары, Қызылжар СқА футбол командасының добы, құлагер хоккей клубының ойын таяғы мен формасы, бокстан аса жеңіл салмақтағы әлем чемпионы жерлесіміз Жанат Жақияновтың қолғабы мен Лондондағы олимпиада чемпионы Александр Винокуровтың велошабандоз киімі қойылды. Сатылымға бірінші болып ағаштан жасалған фото жақтау қойылды. Бастапқы бағасы 1000 теңге. Бірақ аукцион барысында оны облыстық іскер әйелдер қауымдастығының төрайымы Бақытжан Сәмиева 7000 теңгеге сатып алды. Осылайша ол ауыр дертке шалдыққан балалардың емделуіне өз үлесін қосты. Қайырымдылық аукционына суретші Сағыныш Бектемированың үш картинасы қойылды. Оның туындыларына жергілікті кәсіпкерлер зор қызығушылық танытып 350 000 теңгеге сатып алды. Я не ожидала, что будет такой ажиотаж. Бұл жиында менің картиналарым үлкен сомаға сатылады деп ойлаған жоқ едім. Толқып тұрмын. Ұйымдастырушыларға үлкен рахмет. Олар өте қайырымды іс жасап жатыр. Енді кішкентай балалар дерттеріне жазылып, бақытты өмір кешеді деп сенемін. Аукционға 27 лот қойылды. Оның ішінде бокстан әлем чемпионы Жанат Жақияновтың қолғабы 250 000 теңгеге, ал велоспорттан олимпиада чемпионы Александр Винокуровтың заттарын 500 000 теңгеге жергілікті кәсіпкерлер сатып алды. Жалпы қайырымдылық шарасы барысында 1 804 000 теңге қаражат жиналды. Айгер Мержанова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Кім қоқысты көп жинаса, соған сыйлық. Петропавлда алғаш рет осында ерекше экологиялық сайыс бастау алды. Өткен сенбі күні Пестрый көлі жағасында сүйікті қалатты шараның бірінші кезеңі ұйымдастырылды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Сайыс басталысымен-ақ қолдарына бір-бір қаптан ұстаған қатысушылар қоқысты жинауға кірісіп кетті. Мұнда тұрмыстық қалдықтарды жылдам теріп алу керек. Әрі көп болса арнайы сыйлық берілмек. Сайыскерлердің бірі Ерлік Мұхамеджанов. Пысық жігіт күл қоқысты қапшығына молынан салуды. Ол тұрғындар аптап ыстықта өздері түсетін көлдің маңын таза ұстау керек деп есептейді. Сол себепті мұнда ерекше шара өтерін естігенде қатысуға бірден келіскен. Жалпы қаланың маңындағы территорияның барлығын таза ұстау керек деген ойдамын. Жалпы осы естісімен жолдастарыма, достарыма, туған туысқандарыма осы жайында айтқан болатынды. Бүгін олар мені қолдайды деген ойдамын. Көлдің маңында шашылып жатқан қоқыс көп. Оның барлығы жиналып болған соң өлшенеді. 8 килограмм. Қоқысты ең көп жинағанға сыйлық бар. Бас жүлде велосипед. Ал өзгесіне демалыс орындарына арналған бірнеше жолдама беріледі. Негізі ұйымдастырушылар осындай сайыстың өтетін әлеуметтік желілерде хабарлаған. Қатысуға ниет білдіргендердің саны небәрі 15. У нас проводится 3 этапа. Басты мақсат қоршаған ортаның ластану мәселесіне демалушылардың назарын аудартып тазалыққа баулу. Экологиялық марафон 3 кезеңнен тұрады. Келесі 2-ші және 3-ші кезеңдерде Мещан орманы мен Жеңіс саябағы ауданында Есіл өзенінің жағалауы жинастырылады.
Ұйымдастырушылар қаламыздың барлық белсенділерін экологиялық марафонға атсалысуға шақырады. Тоғжан Ақмағамбетова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Петропавлда тіл шебері 2016 республикалық байқауының облысты кезең өтті. Оған өңіріміздің 13 жас мемлекетті қызметшісі қатысты. Үш турдан тұратын сайысты үміткерлер тапсырмаларда қазақ, орыс, ағылшын тілдерінде орындады. Әріптесім Байболат Құлтанов жалғастырсын. Байқаудың алғашқы кезеңі мәдениет таным деп аталды. Сайыста сынға түскен үміткерлер қазақ халқының салт-дәстүріне байланысты қойылған сұрақтарға жауап берді. Аластау деген аластау рәсімі өте көне заманнан бері келе жатқан дәстүр ретінде бізге келіп отыр. Бірақ қазіргі кезде ол онша қатты тарамаған. Тіл шебері 2016 республикалық байқауының облысты кезеңіне қатысушылардың бірі Зарина Шаукерова. Жамбыл аудандық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің бас маманы сайысқа тыңғылықты дайындалыпты. Үш тілді еркін меңгерген азаматша өз білімінің арқасында жеңіске жететіндігіне сенімді. Бұл сайысқа біз жақсылап дайындалдық, өйткені бізге ешқандай қиыншылықты тұрмайды, өйткені біз ауылда өскен соң бүкіл қазақтың салт-дәстүрін қадағалап, қазақы тәрбие алған соң маған өте жеңіл, және де орыс тілін жетік меңгергендіктен бұл сайысқа ешқандай қиыншылық жоқ, және ағылшын тілін мектепте, мектеп қабырғасында, университет қабырғасында оқығандықтан маған ешқандай қиындық туғызған жоқ бұл сайысқа дайындалу. Байқаудың екінші турында сайыскерлер Қазақстан тарихына қатысты тапсырмаларды орындады. Олар қазылар алқасы қойған сұрақтарға орыс және ағылшын тілдерінде жауап берді. Ал соңғы өнертаным кезеңінде үміткерлер үш түрлі жаңылпашты жаңылмай үш рет қайталап айтып сыналды. Байқауға 13 үміткер қатысып отыр. Петропавл қаласының және аудандардан. Осы байқаудың басты мақсаты ол мемлекеттік қызметшілер арасында елімізде өткізіп жатқан үш тілді саясатын насихаттау болып табылады. Және де осы жас мемлекеттік қызметшілер арасында үш тілді жетік меңгерген талантты жастарды анықтап, соларға қолдау көрсетті. Сайыс соңында жүлдегерлерге бағалы сыйлықтар мен дипломдар табысталды. Ал жеңімпаз қыркүйек айының соңында Астана қаласында өтетін республикалық жарыста өңір намысын қорғайды. Байболат Құлтанов, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Петропавлға бір күндік гастрольдік сапармен Шахмет Құсайынов атындағы Ақмола облысы қазақ музыкалық драма театры келді. Олар Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты, жазушы драматург Жабал Ерғалиевтің «Жан шырылатты» қойылымын көрсетті. Ақ пен қараны ажырата алмай теріс пиғылды ағымдардың жетегінде кетіп жатқан қазақстандықтар жайлы драма теріскелік көрерменнің көңілінен шықты. Көкшетаулық өнер иелерінің әкелген спектаклін тілшіміз Мағжан Ахмадинада тамашалап қайтты. Аллаһтың азуында қайқастар, бұндар мен қорқақтарға орын жоқ. Ондайлардың басын аламыз, басын! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Міне осылай вахабистер өз қарамағына қарапайым тұрғындарды тартып, оларды дұрыс жолдан тайдыруда. Әсіресе жастардың бойнулап сана сезімі қалыптаса қоймаған жандарды жихад жасауға шақырады. Дәстүрлі діннің емес теріс пиғылды ағымның арбауына қойылымда басты рөлді сомдайтын Гүлнұр есімді кейіпкер де түседі. Менің кейіпкерім Гүлнұр осы өмірде адасып басқа жолға түсіп қалған. Қазіргі жастарға үлкен бір тәрбие беретін пьеса. Осы пьеса үлкен бір сабақ болатын сияқты жастарға. Өзін адастырмайтындай, дұрыс жолға түсетіндей. Жұбайы Асқанмен бірге таяу шығыс елдерінде сауда саттықпен айналысады. Кейін туған елі Қазақстанға келгенде оларды жақындары мүлде танымай қалады. Бет аузын тұмшалап, қара жамылған қыздарына ата-анасы мұның дұрыс еместігін айтып түсіндіруге тырысады. Алайда оларды тыңдамаған Гүлнұр жалғыз қызы Жанарды да өзімен алып кетеді. Тек шетел асып Сирияға келгенде ғана ол шырмауға түсіп қалған түсінеді. Алайда кері баратын жол жоқ. Бәрі кеш. Отағасы Асқарды вахабистер кезекті жихад жасауға жұмсайды. Ал қызы Жанарды болса, сектадағылар тоқалдыққа сатып жібереді. Ал Гүлнұрдың өзі жындыханадан бірақ шығады. Осылай теріс пиғылды ағымның жетегінде еткен бір отбасының шаңырағы шайқалады. Кет,
Әлем халқын алаңдатып отырған терроризмнің тартқызар қасіретін көрсеткен Мұратбек Оспановтың режиссерлігімен сахналанған қойылым көрермен көңілінен шықты. Біз өте ризамыз. Осындай спектакльдер, осындай қойылымдар көбейе берсін, көрсете берсін. Дұрыс жолға түсуге, таңдауға, ақ пен қараны ажыратуға адаспау үшін. Сондай мақсатта болды. Өзіме ұнады. Жи-жи осындай көріністер болып тұрса, біздің балалар үлгі алады ғойды. Өсіп келген ұрпақтарға өте жақсы, өте сондай түсінікті жақсы спектакль болды. Жан шырылы қойылымы осыған дейін Астана, Степногорск қалаларында көрсетілген. Бір отбасының тағдыры арқылы үлкен бір қоғамдағы алаңдатып отырған проблеманы көрсете алады авторы. Және режиссер де сол тұрғыда жұмыс істеген. Осы заманның ащы шындығын суреттейтін қойылымда 30 әртіс ойнады. Мағжан Ахмазин, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Терскейлі қарым рейслингшілер Өзбекстан астанасы Ташкент өткен Ашық Азияның біріншілігінен олжалы оралды. Дүбірлі додаға әлемнің 17 елінен 700-ге жуық спортшы қатысқан. Жарыстан солтүстік қазақстандық жастар 3 алтын 4 күміс еншілеп қайтты. Толығырақ келесі бейне материалымызда. Так, побольше подачи, движение, Алена Архипенкоға білікті бапкер Олег Чегадаев армрестлингтің түрлі айла тәсілдерін түсіндіруде. Бұл жаттығулар қолдың білек күшін қатайтып, спортшының техникалық шеберлігін арттырады. Жасөспірім қыздың қол күресімен айналысқанына 5 жылдан асқан. Осы уақыт аралығында ол бірнеше рет халықаралық жарыстарда жүлдегер атаныпты. Ал соңғы Ашық Азия біріншілігінде жерлесіміз 60 келі салмақта алтыннан алқа тағынды. Соревнования такого уровня для меня были не впервые. Азияның ашық чемпионаты өмірімдегі алғашқы ірі жарыс емес. Дегенменде сайысқа түскенде бойымнан аздап қобалжу байқалды. Менің тобымда 10 қыз болды, олардың барлығын оңай жеңдім. Армрестлингтен Ашық Азия чемпионатына әлемнің 17 елден 700-ге жуық спортшы қатысыпты. Білектілердің қатарында теріскейлік 6 жасөспірім бар. Олар байрақты бәсекеде жоғары деңгейде өнер көрсетіп, барлығы 3 алтын 4 күміс медальден шлепті. Жарыс өте тартысты өтті. Біздің спортшылар сары құрлықтың үздіктері болып табылады. Осы дүбірлі додада Алексей Баталов есімді шәкіртім алтын алқа тағынып, халықаралық дәрежедегі спорт шебері атанды. Оның жеңісі үшін қуаныштымын. Енді жерлестеріміз маусым айының соңында ел біріншілігіне қатыспақ. Жарыста жеңімпаз атанғандар күзде Болгария астанасы София қаласында өтетін әлем чемпионатында бақ сынайды. Байболат Құлтанов, Қазыбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы, келер тәулік жағымды жаңалықтар келсін. Амандықпен жүздескенше. Ауа райының демеушісі Али Баба кафесі. Мамырдың 24-ті сейсенбі күніне арналған ауа райы мәліметі. Түнде ауа температурасы +18, +20, күндіз +25, +27 градус болады. Күн ашық. Оңтүстік шығыстан соққан желдің екпіні секундына 3 метрге дейін жетеді. Кафе «Али Баба» открывает свои двери для петропавловцев. Истинные профессионалы, приглашенные из самого сердца Турции, приготовят для вас уникальные блюда на мангале и гриле. А привычную пиццу, фастфуд и суши сделают еще более аппетитными. Гостей ждут большие порции, демократичные цены и вежливый персонал. А для маленьких посетителей – детская игровая зона, сюрпризы и специальное меню. Кафе работает круглосуточно, а блюда профессионального повара можно заказать на дом абсолютно бесплатно. Наш адрес: улица Мира, 201, телефоны для справок 32 10 33 и 32 10 34.